Өзгеде жаңалықтар жөнінде облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жиын өткізіп, Қазақтелеком және Қазпоштаның облыстық филиалдары басшыларының есебін тыңдады. Жиын барысында пошта мен электронды байланыс жүйесін дамыту мәселелері қарастырылды. Отырысқа аудан қала әкімдері онлайн режимінде қатысты. Облыстық Қазақтелеком филиалының басшысы Боранбай Амановтың айтуынша, алдағы уақытта электронды байланыс, ғаламтар желісін ауылдық мекендерге де орнату мәселелері жүйелі жүзеге асады. Бүгінде байланыс және коммуникациялық жұмыстарды заманауи үлгіде жүргізу дамып келеді. Атап айтқанда, ағымдағы жылы пошта бөлімдеріне 6000 кассалық аппарат орнатылады. Сондай-ақ, білім денсаулық мекемелеріне жоғары жылдамдықпен жұмыс атқаратын интернет желісі қосылып жатыр. Қалаға осы тұрғындарға өте жақсы егінді бұл проект болғанда безоблачное видеонаблюдение дейді. Безоблачное. И негізі мынау әр үйге камера қоямыз, камера, әр неге әр подъезд қоямыз, екі камера. Бүгін адамдар келіп, кім кетеді, кім кетеді, кім үшін сондай контрольға. Сонда екі бір мощный проект бар біз. Келесі баяндаманы Қазпошта акционерлік қоғамы облыстық филиалының басшысы Жанбота Бөкенов жасады. Оның пікірінше, 2016 жылы облыстағы 200 пошта бөлімі, яғни 68% автоматты үлгіге көшкен. Сондай өткен жылы 7 жаңа пошта бөлімі және 8 көшпелі пошта бөлімі ашылған. Енді мынау біз Бұқар жау 39-да супермаркет ашып атқанымыз, ол жерде де мына біздің клиенттеріміз үшін қолайлы жағдай жасап, мына корпоративный клиенттеріміз бар мысалы, бізбен жұмыс істеп атқан, соларға қолайлы болсын, одан кейін халыққа қолайлы болсын деген сондай қызметпен, тағы да соны құдай қаласа марттың басында ашамыз. Центр денежных переводов дейді, ол жер 24 сағат істейді тәулігіне, сол жерден келіп түннің бір уағында сәлемдеме жібере аласыз, валюта сатып ала аласыз, сондай мәселелер. Асылбек Дүйсебаев оптикалық талшықты желісінің құрылысын жүргізіп, сапалы ғаламтор желісін жасауды тапсырды. Сонымен қатар облыс әкімінің бірінші орынбасары пошта және телекоммуникация саласын өркендету заман талабы екенін атап өтті. Жаңабек Наров, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы.